Сендер өздерін заслуженный болып. Так изменилась атмосфера, ну ужасно. Ну просто езда. Бүгінде Айман Құжабекқызы Мұсаходжаеваның есімі шебер скрипкашы ретінде танылып үлгергені соншалық, ол сахнада тұрып-ақ тыңдарманын рухтандырып жібереді. Оның скрипкасының даусы адамның даусындай. Бұл бәрінің қолынан келе бермейді. Вот вживается в образ. Ол өзі орындайтын шығармалардың образына еніп, сол шығармаларды өмір сүреді. Сондықтан да өнердің ең биік шыңына көтерілді. Ол біздің еліміздің бет бейнесі іспетті. Айманнан басқа адамның қолына, ол дайыл адамның басына қолына келмесе өдеймін. Сондықтан мен бір жағынан таңғаламды, сол осындай іскерлігімді екіншіден сыйлаймын. Шынында батыр қызымыз. Ол кісі өте қатал басшы, өте требовательный басшы, өте білімі жоғары басшы, өнерге берілген басшы. Өзінің бастамасы өнер ол кезде академиясына, колледжіне, қазір университетке. Ол сол университеттің басында тұрғаннан кейін ол сол кісінің детищесі. Мен қимылдап үйреніп қалған адаммын. Бір орында отыра алмаймын. Үнемі қозғалыста болуым керек. Жаңа бір нәрсе жасап шығаруым керек. Әрине бұл шексіз құбылыс. Адам өзін-өзі дамытпай тұра алмайды. Ол үнемі өзін жетілдіріп отыру керек. Жаңа нәрсе іздеу керек. Біз өмір ағымына қарай бәріне бейімделеміз. Біздің таңымыз 7:30-да басталады. Айман Құжабекқызы 5-6 сағат қана демалады. Оның өзі сәті түскенде ғана. Оның жұмыс кестесі өте тығыз. Күндіз 2 түсірілім, 2 концерт жиналысы болады. Өте еңбекқор адам ғой. Үнемі жұмыста. Күніне 10 тапсырма беруі мүмкін. Соның арасында өзі 10 рет қолына скрипка алады. Скрипкасынан бір ажырамайды. Со скрипочкой она со своей не расстается. Жұмысымды істеймін, құжаттарға қол қоям, барлық қызметкерлерді шақырам. Ректораттағы жұмысым бар, түстен кейін ғылыми кеңес болады, ғылыми кеңестен кейін концерт өтеді, мысалға бүгінгідей. Бүгін біздің орган залында Ғабит Несіпаевтың концерт өтіп жатыр. Алматыдағы консерваторияның органшысы. Ал кешке тағы бір концерт өтеді. Не өзім бір концерт берем. Я болмаса оркестрмен бірге пианиномен дайындық жасаймыз. Яғни күнделікті осылай. Күн тәртібіміз осындай. Ылғи елшілермен кездесеміз. Олар өздерінің кештерін өткізеді, музыканттарды шақырады. Шабытта немесе орган залында неміс музыкасының кешін, итальян музыкасының кешін өткіземіз. Итальян елшісі де шақырған. Амансыз ба? Амансыз ба? Иә, бізге не көрсетесіздер? Міне біз біраз бөлігін дайындап қойдық. Сәлеметсіз бе, мен әпкеңізбін шығармасы. Томас Бранд, ағылшын комедиясы. Бірақ аздап заманға сай мәнерде жасалған. Біз мұнда семсерлесуді қостық. Түсінікті. Пьесада бұл жоқ, бірақ мен жігіттердің шеберлігін көрсеткен қаладыңыз ғой. Иә, бар мүмкіндігін көрсетсе дедім. Әзекен Қалибек Қуанышбаев театрында спектакльдер қойған кезде Айман Құжабекқызы Мұсаходжаева Әзербайжан Матеевичқа сәлем беруге келді. Спектакльді көрді, әңгімесін айтты, қандай алдына қойған мақсаттарын айтты бізге. Сондай бізге қызығушылық танытты. Әзекеңнің бөлмесінде, спектакльден кейін Әзекеңнің бөлмесінде отырдық, тағы да әңгімелестік. Сөйтіп отырған кезде Әзербайжан Майдевич айтты: «Айман, сен білесің бе, кезінде Асқар Тоқпанов дейді. Мынау Курманғазы консерваторияның маңында актер өнері кафедрасын ашқан дейді. Неге бізде, мынау сіздердің Қазақ ұлттық музыка академиясында бізде неге кафедрамызды ашпасқа деді Әзекең. Айман оны қошеметтеп кетті. Сонымен қызық болғанда біз 8 студентпен, 8 абитуриентке біз грант алдық, 11 мұғаліммен сол өзіміздің кафедрамызды аштық. Гилдхолл Лондон Академиясында театр факультеті бар. Ректор мен ағылшын тілінде қойылым қоясыздар деп келіскенбіз. Бізде қазақтың классикалық туындылары бар. Ғабит Мүсіреповтің «Қозы-көрпеш баян-сұлу». Ол да қызық, иә. Соны ағылшын тілінде қоюға болады. Иә, қызық болар еді. Классикадан қарап көруге болады. Дәл қазір халық аспаптар оркестр мен симфониялық оркестрді Венаға апарғалы жатырмыз. Олар Хоуберг сарайында концерт береді, ал сіздерді Лондонға Гилдхолл академиясына жіберуге болады. Театр сахнасында спектакль қоясыздар, шеберлік сабақтарына қатысасыздар. Олай болса алға, іске сәт, рахмет. Кездескенше. Сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар. Бұл үнемі еңбектенуді, үнемі өзіңді жетілдіріп отыруды талап ететін жұмыс. Өзіңді шығармашылықта шыңдау керек. Күмән, ізденіс, шығармашылық жұмыс деген осы. Өйткені өзіңе күмәнданбасаң болмайды. Адам қалай өзіне толық сенімді болады? Мұның өзі тоқырау. Алға жылжу жоқ деген сөз. Өзіне өзі ғашық болған адамның дамуы тоқтайды. Менің мына қолыма қараңызшы. Әр саусағымда мүйізгек бар. Балериналардікі сияқты. Олардың мүйізгек аяқтарында, ал біздікі қолымызда. Себебі онсыз темір шекті басу мүмкін емес. Ол өте жіңішке ғой, темірден жасалған. Сондықтан біз көп ойнаймыз. Осы темір шектерді басуға мүмкіндік беретін мүйізгектер пайда болу керек. Скрипочка. Мне бұл Антонио Страдиваридің скрипкасы. Бұл скрипкаға 250 жылдан асты. 1032 жылы итальяндық мектептің көрнекті шебері Антонио Страдиваридің өзі жасаған. Онымен талай скрипкашылар ойнаған. Мұны Нью-Йорктегі әйгілі скрипкашы Михаил Эльманнан Қазақстанның мемлекеттік мұражайы сатып алған. Мен көптеген аспаптарды тыңдадым. Және Страдиваридің әртүрлі скрипкаларын ойнап көрдім. Дәл осы скрипка маған ыңғайлы болып, көңілімнен шықты. Дыбыс сапасы өте жоғары. Страдивари скрипкасы ең алдымен сыңғырлаған даусымен күміс көмей әуенімен ерекше. Бұл тек Страдивари скрипкаларына тән нәрсе. Который характерен только для скрипок Страдивари. Скрипкаға 300 жыл болғандықтан оны ұқып тапстау керек. Жан досың сияқты. Менің өмір бойы жанымнан табылатын досым ол скрипка. Қандай жағдайға тап болсаң да саған ешқашан сатқындық жасамайды. Саған құлақ асады. Мысалға мен түрлі көңіл күйде болғанда қолыма осы скрипканы алып ойнай бастаймын. Музыка арқылы сол сәттегі көңіл күйімді, ойымды бөлсем. Қазір ақ жол тілеп қойсаңыздар болады. Біз ұшамыз. Композитор Чайковский Петр Ильич мен үшін ең маңызды адам. Өйткені менің шығармашылық жолым Мәскеу консерваториясының үлкен залынан басталды. Әлі де сол жолмен жалғасып келеді. Мен бұл композитордың туындыларын әлемнің барлық елінде ойнаймын. Сондай-ақ Браунсты, Бетховенді және Белиусті тағы басқа көптеген композиторлардың туындыларын әлемнің түрлі сахналарында орындадым. Әлі талай туындыны үйренуім керек. Өте үлкен репертуар, санына жету мүмкін емес. Жақында концерт болды. Браунстың шығармаларын орындадым. Концертке елшілеріміз келген. Осының бәрін қалай жатқа білесіз? Миыңызда қанша нота бар дейді. Мен көп деймін. Мен бұл ноталарды 6 жасымнан үйрене бастағам. Бір бөлмеде 4-8 бала тұрдық. Бізде темірдей тәртіп болатын. Таңғы сағат 7-де тұрамыз, таңғасымызды ішіп, дайындық жүргізіп, сабаққа барамыз. Маған көп дайындалуға тура келді. Тіпті кейде сыныптар бос болмайтын, ал мен дайындалып үлгермейтінмін. Сондықтан қол жуатын бөлмеге немесе әжетханаға барып, сол тұрған күйімде дайындала бастайтынмын. Өйткені сыныптардың ешқайсысы бос емес. Скрипкада ойнайтын жер болмайтын. Бәлкім бала кезден сондай тәртіпке үйренгендіктен болар. Өмір бойы бәрін уақытылы жасауға тырыстық. Ол қызда тек қана оқу болды. Неге десеңіз, біз оны көрмедік. Аудиторияға отыратын, коридорда біз сияқты жүрмейтін, ары-бері әңгіме айтпайтын. Бір кіреді де, бір 5 сағаттан кейін шығады, сол мектепке тағы 5 сағатқа барып келеді, кешкісін тағы кіреді, сол өзінің классына солай дайындалады. Өмірі сахнаға, өмірі сол конкурсқа, концертке, арғашанда дайын. Қыркүйек айында ол оқуға түсті, ал қазан айында мектепте бір концерт болды. Нина Михайловна айтатын, сенесің бе, кенет есік ашылып Айман кіріп келді. Ақ бантигі, ақ фартуғы бар, қолында скрипкасы, мен де концертке қатысам дейді. Қалай, сен әлі ойнай алмайсың ғой депті. Жоқ, ойнағым келеді дейді. Яғни сахнада өнер көрсетуге деген ықыласы бала кезден бар еді. Сонда оның кішкентай балалардан қандай айырмашылығы болды? Балалардың бәрі еңбектенгенді ұнатпайды, рас қой. Ойнағысы келеді, ал ол үнемі скрипкада жаттығатын. Керемет жетістіктерге жетті. Өйткені мектепте оқып жүріп, жоғарғы курстарда, тіпті консерваторияда ойнай алмайтын туындыларды білетін. Мысалы, бізге Арам Хачатурян келген. Сондай тамаша композитор бар. Бізге концерт жазды, ал ойнайтын ешкім жоқ. Ол кезде мұндай күрделі техникалы концертті ойнауға әркімнің шамасы жете бермейтін. Міне сол кезде Айман ойнап берді. Ал композитор оған өзінің жазбасы бар. Ноталарды сыйға тартты. Ол, сен керемет скрипкашы боласың, бірақ табысқа жету үшін еңбек пен шыдамдылық керек екенін есте сақта деп жазып берді. Сол кезде оқыдымда ұмытып кеткен ғой, ал кейін қолтаңбасы бар ноталарды қолыма алған кезде, ол кезде композитор дүниеден өтіп кеткен. Бәріне ең алдымен шыдамдылық пен төзімділік керек екенін түсіндім. Бұл ең бастысы, және еңбек керек әрине. Еңбексіз алға жылжи алмаймыз. Оның скрипкада ойнауға толық мүмкіндігі болды, мен солай ойлаймын. Ең алдымен ол өте әдемі, сымбатты, аспапқа өте жақсы бейімделе білді, есту қабілеті тамаша, музыкаға өте қабілетті. Ең бастысы оның есте сақтау қабілеті мықты, қолы жақсы жаттыққан. Біздің мамандық үшін бұл өте маңызды, өйткені бұл үйренуге өте ыңғайсыз аспап, оңай емес. Бір қолын бұлай ұстайды, екінші қолын бұлай ұстайды. Басыңды тік ұстау керек, денені дұрыс ұстау керек. Содан кейін қолын мынандай қимыл қозғалыстар жасайды. Бір-біріне мүлдем қарама-қайшы, яғни бейімделу қиын. Міне, ол осы кезеңді оңай жеңді. Ол кеңес одағы кезі болатын. Кеңес республикалары бірде-бір халықаралық жарыстарға қатыспайтын. Сол кезде оған Югославиядағы байқауға қатысуға ұсыныс түсті. Ол кезде 17 жас дедім. Мәскеу мені үнемі түрлі халықаралық жарыстарға жіберетін. Барлық жерде жеңімпаз атанатын едім. Гастрольге барсаң айлап жүресің. Шаршайтының сонша, үйіңе, туған жеріңе барып, туған өлке табиғатының ауасымен еркін тыныстағың келеді. Әке шешенің бейітіне барғың келеді. Мен әр жексенбі сайын Қызылту ауылына барам. Ата-анамның бейітін зиярат етем. Құран бағыштайым. Өйткені мен олардың күтіп жатқанын сезем. Және іс сапардан келе сала, ең алдымен әке шешемнің басына барам. Міне, мына жолмен бейітке, яғни осы жерде жатқан атамыз, арғаталарымыз, сондай-ақ менің әке шешем, нағашыларым, інім майдан жерленген зиратқа барамыз. Сондай-ақ үлкен ағам Болат та осында жатыр. Үлкен әпкем Рима жатыр. Біз 8 бала едік. 3-еуі осында жерленген. Ал 9 айлығында шетінеп кеткен сіңілімнің қайда жерленгенін білмейміз. Әкеміз 20-шы жылдары Алматыдағы ауыл шаруашылық техникумында оқыған. Онда меншевиктер ақсүйек отбасынан шыққан адамдар сабақ берген. Бір кездері Қазақстанға жер аударылған екен. Жан жақты адамдар еді. Әкем сол кісілерден білім алған. Онымен бірге Мәсімхан Бисебаев, Түрке Баев та оқыды. 30-шы жылдары бұл адамдар Мәскеудегі ауыл шаруашылығы академиясына жіберілді. Олар Қазақстанның Мәскеудегі тұрақты өкілі Тұрар Рысқұлов болған жылдарда оқыды. Әкем олармен қалай араласқаны туралы көп айтатын. Өкілдікке барады екен. Тұрар Рысқұлов оларды қарсы алады. «О, жігіттер, келдіңдер ме? Келіңдер, кіріңдер» дейді. Олармен сөйлесіп, «Қалай оқып жатырсыңдар? Жағдайларын қалай?» деп сұрайды. Мәскеуден оралып жұмыс істеді, оқыды. 40-шы жылы анамызға үйленді. Ол Қазақтан шыққан тұңғыш шаңғышы қыз. 1936 жылы оны Қазақстанның әлде одақтың ба ұмытып қалдым. Чемпионы ретінде Жамбыл атамызбен бірге Мәскеуге қазақ өнерінің 10 күндігіне барады. 44-ші жылы әкемнің үстінен шағым түсіп, 10 жылға лагерге айдалады. Воркута лагерінде болады. Сталин қайтыс болғанға дейін сол лагерде болды. 58-ші жылы әкем ақталды. Ол кезде Красный Трудовик деген колхоз болатын. 1953 жылы Құжабек ағаның қарамағына 4 қызды сол кісінің қолына бөлді. Ол кісі главный агроном болды. Біз сол кісіменен жұмыс істедік. Аға өте мейірімді, өте бір сондай бір жақсы, ата-анамыз сияқты бір керемет, жақсы адам болған. Жұмысына берік адам, мықты адам. Сол өзі уақытысында бәрін істегенді жақсы көретін. Сол кісінің қолында мен 3 жыл қатарынан сол жұмыс істедім. Дәл осы ауылда тұрды. Балаларын оқытып, тәрбиелеп, сондай жеткізіп өсірген аналары да өте бір әдемі, аққуаша, үлкен, ұзын бойлы, Мұсаходжаеваның өзі сияқты әдемі сондай кісі болған. Бұл мешіттің бұрын ескі мешіт болғанның орнында. Содан кейін Алланың ырзалығымен Айман Мұсаходжаева қызымыз әкеше осында тұрған, ол кісінің көзін көрген кісілер бар. Олар ерлер саламаған ерлікті жасап, қыз өзінің туған жеріне, еліне осындай мешіт салып берді. Алла ырза болсын, міне. Бұл халыққа үлгі, кейінгі жастарға үлгі болатын істер бұл енді. Алла ырза болсын, айналайын. Біздер осындай имани, ақылды, парасатты адамдар көбейсе, халқымыз, еліміз дамиды. Жақсы жер, бір еркіндік бар, тыныштық орнаған. Балалық шағымыздың бесігі ғой. Біздің әкеміздің жекеменшік үйі болатын, сонда бір үлкен талдарды жыққан бір жаздың күні. Көршілер ол кезде қоршамайтын қораны. Көршілер келіп, сол талдарға отыратын. Соны Айман енді ең алғашқы скрипка ұстаған кез ғой, 6 жасында. Бір кезде қарасақ, біз енді ойыннан келген балаларымыз жуынуға келдік. Сөйтсе шешеміз оны киіндіріп, былай неге қойып, орындыққа өзі жариялап жатыр. Народный артистка Айман Мұсаходжаева сізге өнерін көрсетеді деп. Ой, біз күлетіміз сонда, қайдағы народный ол деп. Мәлік, біздің үйіміз қайтеді. Көрсетші. Мынау ма? Мұнда ит жоқ па? Қандай үлкен жер. Сәлеметсіз бе? Да ты что, да? Надо же. Ой, как птицы хорошо поют его здесь. Кустар қалай керемет сайрайды. Өте әдемі. Вот что хорошо. Ауылдың бір жақсы тып-тыныш. Тыныш. Рахат, да. Қымғуыт өмір, қарбала, сәбігер жоқ. Қыстардың сайрағанын тыңдайсың, сұлулық деп осын айт. Ауылға қайту керек. Мне посчастливилось. 17 жасымда Мәскеу консерваториясының үлкен залында өнер көрсету бақыты берді. Ол жерде Курманғазы атындағы Алматы консерваториясының студенттік симфониялық оркестрмен алғаш рет өнер көрсеттім. Ол кезде Ғазиза Ахмет Қызыр Жубанова ректор болатын. Ол мені осы оркестрмен Чайковскийдің концертін ойнауға шақырды. Сол кезде алғаш рет Мәскеу консерваториясының үлкен залына шықтым. 17 жас дедім. Байсейітов атындағы музыка мектебін бітіріп жатқанмын. Әрине, қатты қобалжыдым. Көрермен жақсы қабылдады. Және сол кісінің батасымен Чайковскийдің концертін Чайковский атындағы байқауда да ойнадым. Кейін тура сол залға университетіміздің студенттік оркестрімен келдім. Яғни, бала кезімде берілген бұл бата, жас кезімде жолымды ашты десе болады. Берлин филармониясындағы залдар. Бұл өте үлкен зал. Карнеги хол да керемет зал. Аспапта ойнайтын солистердің бәріне арман болған үлкен залдарда өнер көрсеттім деуге болады. Инструменталистов, которые можно только мечтать. Мен Мәскеуде тұрып оқыған 12 жыл ішінде Мәскеу мемлекеттік консерваториясының профессор атағын алдым. Өйткені Кеңес одағының 5 халықаралық байқауына қатыстым ғой. Сөйтіп, мені жұмысқа алып қалды. Мәскеу консерваториясында жұмыс істедім. Ал кейін Қазақстан мен Ресей арасында жүру қиынға соққан соң, Мәскеу консерваториясының ректорына алғысымды айтып, Қазақстанға оралдым. Мен Мәскеуде үнемі концерттер бердім. Халықаралық байқауларға қатыстым. Шетелде өнер көрсеттім. Ол кезде Қазақстанда мұндай қарқын байқалған жоқ. Сондықтан, әрине өзімнің замандастарыммен бірге бір ұжым жасақтап, арғара еңбек етіп, гастрольдік сапарларды жалғастырып, жиі-жиі концерттер бергіміз келді. Всегда невероятно наэлектризованно, всегда очень предельно откровенное высказывание, вот, всегда очень ясное, очень точное. Ол өте эмоционалды адам. Тіпті басқа орындаушылары шеткел шығып кетсе де, ол үнемі бәріне араласып жүреді. Музыкаға келгенде ашкөз, жақсы мағынада айтып тұрады. Біз бір-бірімізді жақсы түсінеміз. Ол кісімен жұмыс істеу бірға небет, қашанда солай. По-хорошему, жадность до музыкального материала. А вот, собственно говоря, вот так. А в качестве партнера в концертах мы играем много, мы играем давно, мы друг друга чувствуем хорошо, неизменно, я получаю всегда удовольствие. Всегда. Когда... Кеңес одағы дырағанда экономикалық дағдарыс, мәдени құлдырау басталды. Өзіңіз де білесіз, бәрі құрыды. Көптеген адамдар кәсіптерін тастады, қаншама музыкант нан табу үшін қайда кеткен білесіздер. Бірақ Айман Құжабекқызы өз идеясын іске асыралды. Оркестр құрып айналасына, өзіне адал музыканттарды топтастырды. Оның ішінде мен де бармын. Біз бір-бірімізді Мәскеу консерваториясынан білеміз. Мен де Мәскеуді оқыдым. Бәрімізді жинады. Консерваторияны бітіріп, Алматыға келген жандардың бәрін шақырды. Бізде студенттер де жұмыс істейтін. Бәрімізді осы іске тартты. Шынын айтқанда, бізде ынта жігер ғана болды. Қазақстанның түкпір-түкпірін араладық. Аз да болса, тиын-тебен табу үшін зауыт фабрикаларға бардық. Солай болды. Нота болған жоқ. Аннан мұннан алынған ноталар өте қиын кезең болған еді. Кейін сол кездегі мәдениет министрі Рахмадеев Еркеғали Рахмадеулына хабарластым. Ол кісі мұнда жақсылап табан тірегеніңіз көрініп тұр. Бүкіл Қазақстанда аралап шығыпсыз, енді сізді бір мекемеге орналастыруға тырысу керек деді. Үнемі сонда болып жұмыс істеп дайындалуыңыз керек деді. Осылайша біз 1994 жылдың сәуір айында құрылдық. Сол уақыттан бері Солисттер Академиясының мемлекеттік камералық оркестрі 30 жылға жуық жұмыс істеп келеді. Неліктен Солисттер Академиясы деп аталды. Өйткені оркестрде менімен бірге Мәскеу консерваториясында, Санкт-Петербургта бірге оқығандар жұмыс істеді. Олардың бәрі атақты музыканттар. Кейін біз ұжымды жаңарттық, жастарды тарттық, талантты музыканттарды шақырдық. Сөйтіп, 30 жылдан кейін Астанаға көшкен соң көптеген ұжымдармен, музыканттармен ынтымақтастықты күшейту қажеттілігі туындады. Сондықтан мен сол кездегі мәдениет министрі Ақтоты Райымқұловадан орындар бөлуін өтіндім. үлкен симфониялық оркестрі құру керектігін айттым. Жалпы осы заманауи елде симфониялық оркестрлер ол жалпы елдің жоғары дамыған нәтижесін көрсетеді. Бұл әрине оркестрді ұйымдастыру және оларға ерекше мәртебе беру оңайға түскен жоқ. Сондықтан Солисттер Академиясының негізінде бүгінгі ерекше талантты аспапшылармен бірлесіп осы ұлттық симфониялық мемлекеттік оркестрді жасадық. Ең үлкен оқиға Айманның өміріндегі менің айтайын дегенім, ол 1997 жылы Парижда ЮНЕСКО ғимаратында болған оқиға. Бәріміз білеміз, Айман әлем артисі деген атағына ие болған. Сол атақты 1997 жылы ЮНЕСКО-ның бас директоры Фредерика Майор тапсырған сол белгіні, дипломды. Ол өте қызықты оқиға болды. Сахнада жаңағы сол 97 жылы 6 артистке сондай әлем артисі деген атақ берілген. Фредерика Майор дипломдарын тапсырып, құттықтайым деп әрқайсына. Сосын енді Айманның қасына келгенде, сонда ол кісі бұрылып тұрған жиналған халықтың, елдің бәріне сондай керемет айтты біздің ел туралы. Ол деген 1997 жыл біз енді жаңадан егемендік алып келе жатқан мемлекетпіз, жаңадан дамып келе жатқан мемлекетпіз. Сол кезде Айман біздің елімізді дүние жүзіне Қазақстанның мәдениетін көрсетіп жолын ашты. Осы жеңістерім үшін 23 жасымда еңбек сіңірген артист атағын алдым. Ал 28 жасымда халық артист атағын алдым. Яғни 28 жасқа дейін марапаттардың бәрін алып үлгерген екенмін. Мәскеудегі, Белградтағы, Токиодағы Хельсинки скрипкашылар байқауы. КСР-ның халық артисі Айман Мұсаходжаева. 10 жыл бұрын мен осы мектепті бітірдім. Сол кезден бастап менің әртістік қызметім басталды. 1976 жылы мен алғаш рет халықаралық байқауға қатыстым. Ол кезде әлі осы мектептің оқушысы едім. Мен үшін бұл мектеп екінші үйім десем болады. Өйткені жыл сайын түлектермен кездесуге келгенде, мектеп оқушыларымен кездескенде, яғни мектепке келген сайын өзімді үйдегідей сезінем. Есімде қалғаны алғаш рет мемлекеттік сыйлық алғанда мектепке келіп оны мұғалімдерге таратып берді. Сенесіз бе? Ұстазы Нина Михайловнаға соңғы күндеріне дейін келіп тұрды. Келген сайын оны ауруханаға, шипажайға жатқызуға тырсатын. Бәрін өзі төледі. Оған қаржылай қолдау көрсетіп отырды. И вообще, как человек, если ее охарактеризовать, то это очень жалпы, адам ретінде мінездеме беретін болсақ, ол кісі өте мейірімді, аңғарымпаз, өте сезімтал. Әріптестеріне деген көңілі ерекше, қашанда көмек беруге дайын. Жақында Нина Михайловна Патрушеваны еске алуға арналған концерт өтті. 95 жасқа толы құрметіне. Осы концертті өзі ұйымдастырып, басы-қасында жүрді. Жетекшісі болды. Бұл ол кісінің ұстазына деген алғысы мен құрметінің қаншалықты жоғары деңгейде екенін аңғартады. Наставница к своему мастеру. Бүгін 1998 жылы қаңтар айында мені Астана қаласы әкімінің орынбасары ретінде тағайындады. Соңғы үш қазақтың әдемі келіншектері кірді. Сөйтсем біреу Айман. Сон келіп әңгіме басталды, сонда Айманның айтқаны, жалпы осындай бір ойым бар, осындай музыка академиясын ашсақ, балаларды кішкентайынан бастап, тәрбиелеп, соларды колледж, колледжден кейін университет, солай бітіріп, оқып, дамса деген ойын айтты да. Бірақ Айманның осы ойын идеясын тыңдағаннан кейін мен іште өзімнің қолдауым пайда болды да. Идеясы керемет екен. Сөйтіп, қала әкімімен бірге біз Айманның идеясын қолдап, осы Астана қаласында, ол кезде Ақмола ғой, Ақмола қаласында музыка академиясын ашуға жұмысына кірісіп кеттік. Кейін ол парламент арқылы орган залының құрылысын қолға алды. Елдің бәрі не үшін, Астанаға ондай залдың не қажеті бар, бізге мұндай аспаптың не керегі бар деп жатты. Бірақ ол жолын тауып дәлелдеді. Бұл Германиядан тапсырыспен алынған орган еді. Бұл үлкен жұмыс болды. Содан кейін біз театр кафедрасын, балет кафедрасын, одан кейін кино және телевизия факультетін аштық, бейнелеу өнері факультетін, арт-менеджмент факультетін аштық, және бұл факультеттердің бәрі бүгінде университетімізде табысты жұмыс істеп жатыр. Қазір мұны әлгі айтқандай жұлдыздар фабрикасы деп атауға болады. Біз бұл жерде өзімізді шынымен де үйдегідей сезінеміз. Барша ұстаздарымыз бен шәкірттеріміз де осындай ортақ шығармашылық кеңістікте жұмыс істеп жатыр. Олар жаңа туындылар жасап шығаруда. Мәдениет, өнер туындыларын жасауды үйреніп жатыр. Әрине, бәріміз танымал өнер иелерінің арасында жұмыс істейміз. Бұған Сіндет Байғожин, Димаш Құдайберген, Ержан Максим сияқты жұлдыздарымыз мысал бола алады. Олар өте көп, санына жету мүмкін емес. Себебі жыл сайын 300 адам бітіреді. Осы 25 жылда 5000 шәкіртіміз түлеп ұшты. Міне, мына жерде Димаш Құдайбергеннің өнеріне тәнті адамдар, оның ән айтқан сәттерінің тұтас бір көрмесін жасап қойған. Ол өнер көрсеткен жерлердің бәріне барып, суретін салған. Осы жерге оның суреттерін орналастыруды өтінді. Мұнда келген қонақтардың бәрі ең алдымен осы жерге келеді. Димаштың мұражайын тамашалайды. Көріп тұрғаныңыздай мұнда поляк тілінде де, ағылшын тілінде де, француз тілінде де, жалпы әлемнің барлық тілдерінде ақпарат бар. Біздің университетіміздің басын-басымен көптеген алшақ мемлекеттерде концерттер өтіп жатты. Сол концерттердің басы-қасында Айман апайымыз өзі жүретін тұғын, сонымен қатар апайымызбен сахналас болған өнерпаздардың қатарында 19 жасар Димаш Құдайберген де бар. Сол ол сәттер енді әлі дейін ұмытылмайды, керемет кездер болды. Айман Құжабекқызы таланттарды көре біледі, бағалай біледі. Қазақ елінің қандай талантты екен ел бүкіл әлемге паш еткісі келеді. Астанаға көшіп келгенде іс жүзінде ештеңе болмаған еді. 2 жылдан кейін ол бәрін гастрольге шығару керек деп шешті. Біз Римге бардық. 87 адам. Елестете аласыз ба? Олармен 40 минуттық бағдарлама жасадық. Өмірімізде бірінші рет балаларды шетелге алып шықтық. Олар әлемді аралады, Италияны көрді. Содан кейін ол халықаралық жарыстар ұйымдастырды. Деңгейіміз төмен болғанына қарамастан бәрібір осындай байқаулар өткізіп, қазылар алқасына ең көрнекті скрипкашыларды шақырды. Кісінің бір ерекше өзінің азаматтығын, ерекше өзінің туған еліне, туған жерінің мұрасына деген бір құрметін көреміз. Себебі бұл кісі концертті бастардың алдында әуелі домбырашылар ансамблімен бастайды. Кез келген өзінің симфониялық концерттегі бағдарламасын міндетті түрде домбыра, қоңыз шығармаларымен бастайды. Және өзі концертке шыққан кезде жеке скрипкамен қазақтың күйі бозайғырды, ешқандай сүйемелдеусіз, кәдімгі даланың күншілігі дәстүрменен орындап талай тамсатқанғысы бұл кісі. Әрине, оркестрменен бұл кісі мынау европалық классиканың көптеген жауһарларын ғажап орындаған орындаушы. Сонымен қатар мына қазақтың осыны домбыра өнері, күншілік өнері, қобызшылық өнері, сыбызғышылық өнері сияқты өнерге де бұл кісінің белгілі бір деңгейде септігі тиді көтеруге. Себебі ол қазақтың күйлерінің бәрін скрипкаға аударып орындау сияқты жұмыстар өте ауыр болды. Бұл кісінің репертуарындағы мысалы халыққа кең танымал күйлерді қарасақ, жаңағы өзіміз айтқан бозайғыр, сосын ықыластың күйлері, Нұрғиса Тілендиевтің ақ қол күйі мысалы өте жиі орындалатын күйлердің бірі. Басқа саладағы адам келетін болса, әрине мүмкін музыканы түсінбейтін адам келетін болса, ол біздің не істеп жатырмыз, не қойып жатырмыз, не ойнап жатырмыз, қандай шығарып ойнап жатырмыз, оған мүлдем мән бермес еді. Оған күнделікті мұғалімдерге жалақысын беру керек, осыны жаңа финанс қаражатын ұлғайту керек, сол сияқты жаңағы шаруашылық жұмыстарын кетіреді. Ал енді аймен тек шаруашылық жұмысы ғана емес, сонымен қатар ұлттық творчествомызды көтеріп отыр ғой. Соны сезінетін, білетін адам болғаннан кейін, және жиналған осы педагог оқытушылар қауымының өзі сондай биік дәрежелі ұстаздар. Сондықтан біз өзімізді түсіне білеміз, ол кісі де бізді түсінеді. Qua 25 anni fa ho trovato un angolo di Venezia con Айман. Айман арқылы мен осы Қазақстанда Венецияның бір бұрышын тапқандай әсер алдым. E adesso io spero che il violino sia uno strumento di pace. Менің ойымша қазір скрипка бейбітшіліктің аспабы есебінде маған елестейді. Io spero che tutti i canoni del mondo si trasformino in violini. Бүкіл дүние жүзіндегі зеңбіректердің үні өшіп, скрипканың үні орнасын деп ойлаймын дейді. Айман сахнаға шыққанда тек қана өзінің жалғыз концерті болмайды. Ол шыққанда ылғи өзінің шәкірттерімен бірге шығады, оқушылармен, студенттермен. Сонда маған айтты, білесің бе, мен осындай кішкентай балалармен бірге сахнаға шығып концертті ойнағаным мен үшін үлкен қуаныш, үлкен бақыт. Бұлар да міне елімізді көтеретін, мәдениетімізді жалғастыратын, міне болашағымыз осылар деп бұларға қарап мен сондай қатты қанағаттанам, қуанам, әсер аламын деп. Жаратушы е біздің жүрегімізде, біздің рухымызды жаратушы жаратты ғой. Сондықтан біздің бойымызға дарыған талант, ол біздің еңбегіміз емес, жаратушының дарытқаны деп білем. Сондықтан мен өзін жоғары санап, кереметпін немесе ғұламамын деп айтатын адамдарға таң қалам. Қашан да қарапайым болу керек. Жаратушы еміздің еңбек етуге, шығармашылықпен айналысуға, өмір сүруге, тыныс алуға мүмкіндік берген үшін мың да бір шүкір деу керек. Ақиқат дегеніміз осы ғой.